бұл өмірде әртүрлі кәсіппен күнелтетін адам үшін мәдениеттіліктің бір белгісі өнерден және әдебиеттен хабардарлыққа саяды. Осы жағынан келгенде күй мен әдебиет егіз іспетті. Жазғандардың бәрі оның жалқы, жалғыз екенін атап көрсеткен. Ол басынан саяқ жүрген адам. Мына қоғамда жалғызсырап, жабығып өтуіне айыпты да себепкер де оның аса үлкен таланты. Ол ерекше адам болатын. Сол ерекшеліктері көп жұртқа түсініксіздеу болды. Әңгіме жазушы Тәкен Әлімқұлов туралы. Көзі тірісінде жақын араласқан олар Тәкен Әлімқұловтың шығармашылығын ғана емес, кісілік келбетін де, жазушы өміріндегі қарама-қайшылықтарды да жақсы біледі. Тәкен Әлімқұловты әдеби ортаға алғаш танытқан поэзиялық жинағы «Сапар» 1950 жылы шықты. Одан кейін өмірінің аяғында, сол 70-ші жылдардың аяғында «Сері» деген атпен тағы бір поэзиялық кітабы шықты. Бірақ мен өз басым Тәкеннің ақындығын қабылдай алмадым. Ол өзіне де айтқаным бар. Осы Тәке тамаша өлеңге бергісіз прозаңыз бар. Сіз өлең жазып қайтесіз, өлеңдеріңіз нәшер ғой дедім. Енді өзім сүнгенім бір жағы, еркелегенім шығар. Сонда Тәкен кәдімгідей тұнжырап, өз ренжісе бала құсап ренжейтін. Бір заматта басын көтер. Бала, мен мәдениетті поэзияны өкілімін ғой деп сөйледі. Өлеңге ерекше ғашық болған адам, өзін ақынмын деп есептеген адам. Бірақ өлеңдері әңгімелер сияқты, повестер сияқты биіктен келдіміз. Менде Тәкеннің қалың дәптер өлеңі сақтаулы. Ол өлеңді Тәкеннің тағдыры, трагедиясы, қасіреті, қайғысы, жалғыздығы, жалқылығы бәрі өлеңде тұр, бірақ өлең ретінде поэзиялық сапа тұрғысынан қарағанда ол мықты ақын ретінде, талантты ақын деп айта алмаймын. Есесіне Тәкен Әлімқұлов ғажап прозашы. Прозаның қай жанрына қалам бұрса, сол жанрда әдеби құбылыс жасайды. Бала кезінде Шымкент қорғасын зауытында жұмыс істеп, Тәкен Әлімқұлов сотталып кеткен. Оны жала жаққан ба, енді өмірге икемсіз адам, ол өндіріске қайбір икемді бола қойды деп ойлайсың. Сонда есептеуші болған. Сол өндіріс тақырыбына барып, Шәукен деген атпен өзінің бала кезде бастан кешкендерін сол Күрең өзенде әдемі айтып берді. Тәкен Әлімқұловтың талантын тап басып таныған Мұхтар Әуезов еді. Қазақ әдебиеті газетінде істеп жүргенде Мұхтар Әуезов Тәкенге орыс тілінде жазған кейбір мақалаларын қазақшаға аударуды тапсырады. Қалихан Ысқақ Тәкеннің олпы-солпы дүниелерді қара сиямен сызып отырып редакция жасайтын әдеті. Бірде он шақты беті қызыл ала шимай болған Абай жолын Тәкеннің үстелінен көріп, семинарға келген Әбу Ақсақалдың шалқасынан түскені бар. «Япырау, мына Тәкенге не болған?» деп менің бетіме күдіктене қарады. Ол кезде Әуезовке қол тигізу күнәһарлық болады. Тәкеннің қолы қазымыр еді. Бірақ ол кінәмшіл қазымырлық емес. Қаламының сұлтандығын танытатын, өнерге биіктен қарайтын пірпияздығы болатын деп жазды. Емханада жатқанда Әуезовтің соңғы хаты бар. Сонда бес адамды айрықша бөліп атайды. Ол біріншісі Тахауи, екіншісі Әбдіжәміл, үшіншісі Зейнолла, төртіншісі жаңағы Шаймерден Сапуан, бесіншісі Тәкен Әлімқұлов. Мұхтар Әуезовке барады. Мен Москваға барып, әдебиет институтына оқуым келеді дейді. Ол кезде Москвада Горки атындағы әдебиет институты өмірін жаңа бастап жатқан кез. Содан Мұхтар Әуезов Тәкен Әлімқұловтың қолына хат жазып береді. Мынаны Константин Фединге берерсің деп. Константин Федин деген кісіміз Горкийдің шәкірті болған. Горкий среди нас деген кітап жазған. Ол жазушылар одағының
басқарма төрағасы. Мұхтар Әуезовті ерекше құрметтейтін Константин Федин осы қатпенен Тәкен Әлімқұловты әдебиет институтына да түсіреді. Оны бітіргеннен кейін СССР жазушылар одағына қазақ әдебиеті бойынша кеңесші етіп қызметке қабылдайды. 1957 жылы Мәскеуде Мұхтар Әуезовтің 60 жылдығы аталып өтеді. Жиынға халық көп жинала қоймай, сөйтсе қазақ қаламгерлерінің Мәскеудегі өкілі Тәкен Әлімқұлов жазушыны құрметтеген жұрт өзі келеді деп ұйымдастырмаған болып шығады. Той өткен соң бір топ жазушылар Әуезовке Тәкен бұдан гөрі жақсы ұйымдастыру керек еді деген пікір айтады. Сонда Мұхтар Әуезов: "Бәлі, Тәкен қазақ жігіт қой. Ол өзінің өзіне пысық қарамай. Осында баспаға барып қалып едім, жоспар бойынша Тәкеннің кітабы шығу керек екен. Редактор айтқан болмашы пікірді ескеріп, тез жөндеп қол жазбасын өткізу орнына алып кеткен қол жазбасын қайта келмейтін көрінеді. Редактор маған өкпе айтты. Москва баспаларына кісінің қолы жетпейді. Тәкен қолы жетіп тұрып қадірлемейді деген екен." Мына тұрмысқа икемсіз, бейімсіз бір түйе сияқты маң-маң басып, өзімен өзі жүретін адам еді. Бәлкім тіршілікке соншалықты бейғамдығынан да көп таяқ жедау. Мәскеудегі қызметінің алғашқы жылдары Тәкен Әлімқұлов сыншы ретінде танылды. Тәкен Әлімқұлов әдеби сынға прозаның элементтеріне келген сыншы дер едім мен. Биттің қабығында жұқа жұмбақ жалауының орны тағы да бөлек. Мұның кілтипаны неде? Тәкен Әлімқұлов сөз зергері ретінде, ойшыл жазушы ретінде ұлы ақынның сол жүрегіне терең бойлап, оның жан дүниесіндегі бүкіл трагедиялық болмысты алып шығып, соны әдемі талдап айтып бере білуінде. Тәкен Әлімқұлов 40-тан асқанда барып прозаға ден қойды. Прозада қадамын романмен бастады. Оның оқырманды тәнті еткен кесек туындысы «Ақ боз ат» романы. 1961 жылдың сәуір айы, оңтүстік өңір. Мұхтар Әуезов жанына Тәкен Әлімқұловты ертіп, созақтық күйші Сүгірге сәлем беруге барады. Сүгірдің күйлерін зейін қоя тыңдап, олардың әрқайсының шығу тарихын сұрап, қағазына түртіп отырады. Әншейінде кірпияз, үстіне бөгде адам кіріп келсе домбырасын сүйей салатын Сүгірде бұл жолы күйлерді бірінен соң бірін тартады. Күйшінің шеберлігіне риза болған ол Тәкенге: "Тәкен-ау, нағыз күйші деп осын айт, жазыңдар, халыққа жеткізіңдер мұны" дейді. Тәкен Әлімқұлов содан кейін созаққа келген сайын шертпе күйдің шеберлері Сүгір Әлиев пен Төлеген Момбековке домбыра тартқызып, кейбір тарихи жайларды суыртпақтап, күйшілер өмірінен әңгімелер жаза бастайды. Қарой, көк қаршыға, саржайлау. Осы үш әңгімесінің өзі бүтін бір дүние. Бірінде Аханның, бірде Тәтімбеттің, бірде Махамбеттің өз қоғамына сыймаған трагедиясын бәрін керемет ашып береді. Тәкен Әлімқұловқа дейінгі қазақ прозасына көктей шолып өтетін болсақ, көркем өнердің керемет туындылары болғаны анық дей тұрғанмен, ондағы басты кемшіліктің бірі көпсөзділік болатын. Тәкен өз шығармалары менен өзінің көркем прозасымен ең біріншіден осы көпсөзділіктен арылта білді. Сіз оның қай кез келген шығармасын алып қараңыз, басы артық сөйлем таба алмайсыз. Біздің мынау қазақ прозасындағы бір құдай айтқан сөз бар, еді деген. Ол барып еді, ол келіп еді, ол айтқан еді. Тәкен алғаш рет екі білегін сыланып тастап, осы кемшілікпен күресе білді. Ол еді деген сөзді азайтты, мүлде жоқ қылған жоқ, азайтты. Соның нәтижесінде құлаққа жағымды, көзге оқығанда көзді шаршатпайтын бір жақсы формалар таба білді. Тәкен Әлімқұлов күй тақырыбында көп жазған жазушы. Тәкен досындай шығармалар арқылы білетін адамдар оны күйші деп есептейтін.
Олай емес, ол өтірік. Ол күйші емес еді. Ол күйді қабылдай білетін. Күйді жан тәнімен, жүрегімен, жүрегі арқылы өткізіп, жаныменен түсіне білетін, жанымен түйсіне білетін еді. Күйде сарын ауысу деген терменің ырғағы, жырдың ырғағы болады. Соның бәрін қосып, композитор өз төл туындыға айналдырады. Орыс музыкасының атасы Глинка музыку создает народ, мы аранжируем деген. Оформить етеміз деп сөйлеген білді. Ең мықты композитор сол. Сондықтан ол қоспасырға қиянышты қойылмайды. Мұра жетеді, әркімнің күйі өзіне телінсін дейміз. Ауылға келген кезінде біз баламыз, әкеміз бен шешеміз жұмысқа кетеді. Сонда осындай табақ-табақ шертпек үйдің шеберлері орындаған күйлердің записьтері болады. Біз соларды қосып береміз. Сонда таңнан кешке дейін деп айтайын, бір жалықпайтын шертпек үйді тыңдағанша. Кейбір айтқан сөздер мен құлағымда қалды. Мына осы жерін генерал Асқаров осы иірімді жақсы орындайды осы жерін. Тыңдашы деп, болмаса генерал Асқаров ағамыз орындап жатқан кезде мына жердің төлегенін жақсы береді деген сияқты бір өзінің бағасын беріп отыратын. Ол туған жеріне жиі барып тұратын, бірақ ылғи елеусіз барып, елеусіз қайтатын дейді көз көргендер. Мысалға небір ақын жазушылар шіреніп келіп обкомға кіретін, машине сұрап алатын, облысты аралайтын, Волга онда да, ақ Волга сұрап алатын бұл кісі машине сұрап көрген емес, обкомымызға, райкомымызға, гаркомымызға кірген емес. Мысалға сары самасы валға мініп, белазға мініп, немесе бензовоз дейміз ғой, бензин, су таситын водовоз дейміз, сонда машинелерге мініп, созаққа кете беретін. Сонда қарапайымдылығы бар еді. Жаңа екеуміз Динамо стадионында Мәскеуде кездесіп қалдық та, қыс қақап тұр. Ол жазғы туфлимен келіп жатыр, шығып. Екеуміз аялдамада кездесіп қалдық. Жатақхана қайтып келе жатырмын мен де. О да сонда тұр. Сосын мен жатып тұрып ашуланып, қазақтың үлкен жазушысы. Сізге мынау жүріс ұнамайды ғой енді. Ақшаңыз жетпесе, мен студенттік жалақым бар, стипендиям бар. Соның есебінен алып берейін дедім да. Мен шынында да кәдімгідей намыс сандым да. Сөйтсем оның әдеті. Мен енді тәкенің өмір бақи шарап ішіп, анау-мынау қиқайып кеткен кезін көрген емеспін. Ол бір қасиеттілік деп ойлаймын да. Мәскеуде жүргенінде Тәкен Әлімқұлов орыс әйелімен көңіл жарастырып, отбасын құрады. Төлеген Тоқбергеновтің айтуына қарағанда, Муза Абрамовнаны көруге көз керек еді дейді. Созақ, бірде созаққа алып кепті, ол кезде Төлеген Тоқбергенов оқушы, сон таңертең Тәкен Әлімқұлов ақ костюм шалбар киет дейді үстіне. Ал Муза Абрамовна ақ желбеге киіп алып, екеуі таңертең жуынғанда бұлақтың басына барып жуынып, екеуі жарасып қайтып келе жатқан кезде біз балдар сығалап үйдің керегесіне қарап отыратын еді дейді. Керемет сұлу еді дейді. Тәкенің өзінің айтуына қарағанда турист болып қызмет еткен. Оны білген Қалихан Сқақ Тәкен Әлімқұловты оны қызмет үйінен киімін жинатып алып, Тәке қайттыға ауылға деп алып қайтқан. Муза Абрамовнадан қыз қылған. Москваның центрінде үйін тастап кетті, жағдай тастап кетті. Тәкен осы басы бос болғасын үйленді. Есімгүл Әлімқұлова жазушы Бек Тоғысбаевтың немере қарындасы. Ал Тәкен Әлімқұлов Бек Тоғысбаевпен замандасы еді. 20-дан енді асқан қыз Есімгүл 1967 жылдың жазында Мәскеуге мединститутқа түсуге барады. Оны Тәкен күтіп алады. Екеуі біраз уақыт араласып жүріп, кейін шаңырақ көтереді. Олардың жас айырмашылығы 30 жас еді. Біз бір-бірімізді түсінетінбіз. Ең бірінші бір-бірімізді түсінетініміз домбыра. Мен Бек Тоғысбаевтың үйінде өскен баламын.
мен кішкентай кезімнен домбыраны жақсы көретінбіз. Аға жұмыстан келіп, шайпай бергенше домбыра тартып отыратын едім. Екінші, біздің мировоззрениеміз бірге болатын. Мен өте көп оқыған адаммын. Мен ең бірінші 10 тиынға сатып алған кітабым бірінші класта Пушкин болатын. Сол Пушкинді Евгений Онегиннің жартысын көп нәрселерді мен жатқа білетін едім. 20 жастағы қызбен 50-дегі жазушының интеллектуалды уровень сәйкес келді деп айтам. Но балаларды жақсы көргенде де, өте жақсы көріп тұрса да, соны ішінен шығарамайтын еді. Іште жақсы көретін еді. Осы Есімкүлдей Тәкенді күткен адамды мен білмеймін. Бұрында әйелдері болды ғой. Есімкүл асты үстіне түсіп, Тәкеннің мынау шығармашылықпен айналысуына қадари қалынша, шама шарқынша жағдайын жасады. Сол үшін Есімкүлге мен рахмет айтамын. Айтамын, ол жеңше сен ерте қартайтқанда осы Тәкен көкеміз ғой десем, ол кісі айтпа, оның бәрін сен басқа білмейді, сен білесің ғой дейді. Енді өмірде теп-тегіс болды, жақсы болды деп айта алмаймын. Тәкеннің бірінші біздің қарама-қарсы неміз ол Тәкен ойлады, мен үйде отыруым керек, хозяйка болуым керек, бала шағаны асырауым керек, қонағын күтуім керек. Секретаршыларға қағазын апарып, қағазын алып келуім керек. Ота мен оған көнбедім. Оның ұғымында әйел деген адам бала тауып, байға тиіп, баласын тауып, үйінде отырып, күйеуінің жағдайын істеу керек еді. Ал анау Толстойдың өзінде де осындай ұғымдар болды ғой. Толстой да айтады, маған келген хаттарды мен қараймын дейді, кімнен келгенін. Егер әйелден келсе, оны оқымаймын, тастай саламын дейді. Әйелге деген көзқарас көкеміздің солай болды. Шығармашылығында әйел образы кемдеу, әйелдердің образы. Жоқ емес, бар, анау бірақ жарқын бейнесі жоқ. Тәкен Әлімқұлов атақ, даңқ, мансап қумаған жан. Бұл туралы Сапуан Шаймерден былай деп жазды. Ұмытпасам, 1964-65 жылдың бірінде Қазақстан жазушылар одағына секретар керек болып қалды. Ол орынға Москвада СССР жазушылар одағында қызмет атқаратын Тәкен Әлімқұлов ұйғардық. Ұйғардық та шақырттық. Пленум өтетін күнді белгілеп, Тәкенді күттік. Он шақты күн өтті. Тәкен жоқ. Ол қайда? Әуел баста келісіп, Москвадан Шымкентке ұшқан Тәкен орта жолда ойынан айныған. Сөйтіп Шымкент қаласында бір үйде бірнеше күн тығылып жатып алады. Пленум Тәкенсіз өтті. Егер ол Қазақстан жазушылар одағында секретар болып, ұсынықты шаруалар атқарғанда, басқаны қойып, оның өзінің творчествосына қолайлы жағдай туындар еді. Бірақ оны елеп жатқан Тәкен жоқ. Өз көңіл байламымен әуре. Москвада сол 15 жылдай жүріп қайтып келгенде көрген түрлі тырнақшаның ішіндегі достарынан, тырнақшаның сыртындағы қастарынан көрген тауқыметтері бар, келеке мазаққа ұшыраған жағдайлары бар. Мәскеуден келген кезде біреулер үстінен арыз жазып, оны Қазақстан жазушылар одағының неме дейді құдай-ау, басқарма төрағасына сайланғалы жатқан кезінде біреулер оған арақ ішкізіп, қаңғытып жіберген екен дейді, өтірік. Тәкен ол жаратылысында ол мекеме басқаратын адам емес, ол суреткер адам. Ол өзінің басын аман есен алып жүрсе, сол үлкен олжа болатын. Мәскеуден Алматыға қайтып келгенде Тәкен Әлімқұловқа ешкім қызмет ұсынған жоқ. Біраз уақыт үй-күйсіз жүрді. Тек жазушылар одағының екінші хатшысы Шерхан Мұртазаның араласуымен ғана пәтерге қол жетті. Тәкен мінезі көпке жаға бермейтін. Соң да ол көпке сия бермейді. Жұмбақтау ағамыз ешкіммен таусылып сөйлеспейтін, ешкімнің әңгімесін тауысып тыңдамайтын. Бір адаммен бір күн жадырап отырса, ертеңінде сол кісіге жоламайтын да әдеті бар тұғын. Оның ғаламат білімдарлығы мен сезімтал интуициясынан жасқанып, тереңін түртпей, бәске шақырмай, әзіл қалжыңмен ғана жарасатын жақын жандар қасында жүрді деп жазды Қалихан Ысқақ. Маған бір досым айтқан, егер Тәкен Әлімқұловтай талантым болса, мен де менсінбесем талайды деп. Сол айтпақшы, Тәкеннің ол жұртпен тіл табыса алмайтын айдан анық. Иә, ол кішкене қиналып өмір сүрді, сосын қиямпыр сөйлегені де содан Тәкен талай айдап салды ғой енді. Ол анаған да, мынаған да айдап салып жүрген кісілер болды. Иә, ол мына өмірінің соңғы жылдарында кішкене
ауырды, ауырғанда мынау оны дұрыс түсіну керек. Жалпы көркем әдебиетті керемет жасаған адамдардың басым бөлігінде мына жүйкенің тозуы деген ауру болады. Ол оны бір айып ретінде, үлкен мін ретінде қарастырудың қажеті жоқ. Ол қалыптағы жағдай. Ол қалыптағы. Достоевскийде де сондай мына қояншық деген қазақша айтқанда ауру болған, Гаршинде де болған сондай ауру, оны Толстойдың өзі де айтады. Гаршин келген кезде ес дұрыс емес, басы істемейтін еді дегенде. Біздің арамызда жүрген ақындардың көбі жындықханаға жатып шықты. Алматыда 21-ші аурухана ма кезінде солай деп аталатын. Оған өзі ыңғайсыз адамдар түсетін оған. Бас ауыратын, жан дүниесі ауыру, сондай адамдар түсетін. Сол аурухананың бас дәрігері түркістандық жігіт болды, атын ұмытып қалдым мен. Соған жазған эпистолярлық бірсыпыра мұралары бар. Оларда Тәкен Әлімқұловтың эпистолярлық жазбалары қайдан жүр? Тәкен Әлімқұлов кейде сол ауруханаға да жатуға мәжбүр болды-ау. Тәкен Әлімқұлов өмірінің аяғында өзімен өзі болып, өзімен өзі ой кешіп, мұрнын марқып бүйтіп қойып отырады. Бүйтіп әңгімелесіп отырғанда да сенімен саған бірде назар аударып, бірде назарын қайда жеті қат көктің ар жағына жіберіп отырады. Ол өмірінің аяғында ол Абайдың жалғыздығын бастан кешті. Бірақ ауырды ғой. Ауырған кезде ол мынау ракпен ауырды. Рак ауру болды, оны білдірмеуге тырысты. Ол өзі обастан оқшау адам. Ақан сері сияқты баз кешіп деген оның бәрі тағайтылған жаңа өтіріктің біреуі. Кезінде көркемдігі жігіттің төресінде оздырмаған ағамыз 60-тың тоғызына енділіккенде аяқ астынан күрт сынды. Шодырайған бет сүйекке қарауыл болып, қоңқиған мұрын ғана қалды. Қызыл күрең нұрлы жүзі қуқыл тартып, танадай шаралы көздің оты өшкен соң, мынау бейберекет заманынан аялдайтын тиянақ таппағандай дүниеге селқос қарайтын болған. Қажып отырып, енді 15 күн осын бітті деді. Содан тып тура 15 күн дегенде ағамыз жарық дүниемен қоштасты. Өзінің дүниеден өтерін 15 күн бұрын сезіп, Алматыға сүйегінде қалдырғысы келмей, өзінің созағын алып кеткені де ерекше бір қасиеттің бірі шығар. Қалиқан Ысқақ. Сәуір айының бір суық күні еді. Сәуір суытып, ызғырық тұрып, бір оқта-текте қар аралас жаңбыр жауып тұрған күні еді. Колбин созаққа келген, созақ ауданына келген, сондықтан облыстың ауданының басшыларының бәрі сол Колбиннің төңірегінде жүрді. Тәкен Әлімқұловты жерлеуге басшылар келмеді, келе алмады. Сол төменгі буындағы біраз адамдар болды, қатысы бар кісілер болды, одан кейін қаламгерлер болды. Бәріміз жерледік Бабатадағы Ысқақ баптың кесенесі, денесі жатқан жерде. Сол мазараттың ол бұрышында таман Қаратау жағына қарай бір мүйісіне жерленді қарапайым ғана. Ең өкінішті Тәкен қайтыс болғанда Муза Григорьевна жананы Алматыға жібермеді. Біз бір сутка күттік, бір ретте келген жоқ әкесінің басына. Жұрт Тәкенді жоқтай. Қаламгерлердің қайсысы қазақ әдебиеті тарихында қалады, қайсысы қалмайды. Бұл арасында ашып айту қиын. Ал бірақ Тәкен аты қазақ әдебиетімен бірге жасайтындардың қатарында тұруы бұл жалғансыз шындық деп жазды Төлеген Тоқбергенов.
Тәкеннің алдағы кезде де оның оқырмандары өте көп болады деген ой айтатын болсақ, ол қате болар еді. Ондай прозаның оқырманы көп болмайды. Жалпы әдебиеттің шын әдебиеттің оқырманы көп болмайды. Бұл деген өзі бір элиталық топқа арналған дүние. Көркем әдебиетті қабылдау, оны сіңіре білу, ол кез келгеннің екінің бірі егіздің сыңарының маңдайына жазылмаған бақыт.